алейкум құрметті көрермендер бүгін сіздермен осындай қысқа дайынды. абрикосовый сок яғни өріктен жасалатын шырын боламыз мына қазір өте қазір ыстық болып тұр мынау бір стаканы артылып қалды іне қараңыздар қандай қою әдемі болып шығады Дамы дүкендерде сатылатын соқтан әлде қайта ә, табиғи болып қосымша ә, химикат ә, сезілмейді Қадымғы табиғи соқ шырын өте сондай керемет енді шырын иә осындай өріктен болсын алмадан болсын жасалатын шырынның бағасы орташа есеппен 500 жүз теңгедей болады ал бұл жерде 10 литр банкі осы 10 литр банканы жабу үшін иә шамамен 10-11 литр кете беретін арасында балаларыма беріп ішкіздім иә соған екі жарым мың теңге кетті сонымен сіздермен осы видео барысында осыны қысқа қалай дайындаймыз қалай жабамыз анықтайтын ө, көрсететін боламын өрікті таңдаған кезде кішкене езілген түрін таңдаңыздар ө, біз бастапқы кезде пюре жасаймыз еземіз сол кезде ыңғайлы болады оның үстіне езілген түрі жақсы дәмдірек болады енді жақсылап жуып тазалап жаңағыдай шірігендер болса оны пайдаланбаңыздар осылай сүйегінен яғни дәне, дәнегінен ажыратып алыңыз айта кетейін айтпақшы бұл жерде менде 5 кг өрік енді бұны жаңағыдай пюре езетін блендердің көмегімен езіп аламыз егер ол болмаған жағдайда мясоровка яғни ет тартқыштың көмегімен өткізіп алыңыздар егер блендер болса осылай бір минут қана уақыттарыңызды алады бізде дайын болды енді бұның жаңағы ішінде ә, тамырлары болады қабықтары болады сондай заттардан арылту үшін ситоның көмегімен өткіземіз бірақ бұл өте ұзақ процесс мен өзімнің жеке әдісімді көрсетейін мен бұлай ситодан өткізіп уақытты созғым келмейді ә, басқа бір ыдысқа марлы аласыздар осындай марлыны аласыздар да осының ішіне жаңағы өріктің үм, пюресін деп айтайыншы соны құямызда да кәдімгі қолымызбен қысып шығамыз қатты қыспаңыздар өйткені мына барлығ жыртылып кетуі мүмкін ақырындап ақырындап өткізесіздер осы жерде айтуларыңыз мүмкін мынау қолмен қалай істеп жатсыңдар деп біз тағамды да қолмен істейміз жаңа қамырды да қолмен жаямыз сондықтан бұның ешқандай әбестігі жоқ тек қана қолыңызды жақсылап жуып тазалаңыз және ә, матаңыз таза болсын міне қараңыздар қандай әдемі тұп -тұнық болып шықты ал қалған осындай ә, артылғанын бұны тастамаңыздар бұған да кішкене қант қосып араластырып таңғасқа асқа жеуге болады немесе бұл булочка сондайлардың арасына салып джем ретінде пайдалануға болады енді кастрюлімізді отқа қойып жаңағы өріктің пюресін құйып алыңыз бұл жерде 4 литр шықты енді дәл осындай екі ә, есе көлемде су құямыз яғни 8 литр су құямыз бірінші әуелі қайнап шықсын одан кейін ғана біз құмшекірт қосамыз бірденнен қосуға асықпаңыздар міне осылай қайнап шығады қарап отырыңыздар өткені бұл тасып кетуі мүмкін енді кішкене астын төмендетеміз де құмшекер қосамыз құмшекер енді тәттілігіне қарай мен 12 литрге бір килограмм құмшекер қостым және ешқандай бетіндегі көбігін алмаймыз өткені көбігі өте тәтті болады оның үстіне бұл ет емес жаңағыдай артық лас нәрселер шығатын біз бұны жақсылап тазалап алдық ал тәттілігін біз шығармауымыз қажет кейбір жерлерде көбігін алып тастайды мен бұл нәрсені құптамаймын ол банканы атып та жібермейді ә, сондықтан ә, алуға кеңес бермеймін баяу отта 15 бес минуттай қайнатамыз осы аралықта жаңадай банкінің қақпақтарын қайнап тұрған суға бір екі минут стерлизовать етіп алайық иә залалсыздандырып алайық ал банканың өзін жаңадай шәйнек шәугін бар ғой соны ішіне суды құйып қайнатып осылай төңкеріп ә, стерилизовать етіп аламыз ол міндетті түрде яғни согымыз атылып кетпеу үшін менде жалпы 15-17 он минут шамасындай өте баяу бұрқылдап тұрып қайнады енді жаңадай банкілерімізге құйып жауып ала берсек болады осы кезде айта кетейін банканы алдын ала стерилизовать етіп алып жаңдай салқын болып ыстық болмай қалған кезде құйсаңыздар банка жарылып кетуі мүмкін сондықтан да тура осы кез келген банкіні жабатының алдында ыстық етіп алыңыздар банканы сол кезде ә, сізде ештеңке атылмайды және еш жеріңізді зақымдап алмайсыз осылай банканың аузын жабамыз және ыстық күйінде қараңғы бөлмеге деп айтамыз кейде жылыдай орап қою қажет бір екі күннен кейін ғана осы қалпына қайта келтіріп ә, төңкеріп қойсаңыздар болады міне құрметті көрермендер бар болғаны осы егер де сіздерге видео ұнаған болса пайдалы болған болса лайк басып пікір қалдырды ұмытпаңыздар және де каналға тіркеле өткенім, менде видеолар алдағы уақытта өте көп шығады